Құрметті Арайлы Арқалық YouTube каналының көрермендері, құрметті жерлестер, дәл қазір біз Арқалық қаласында ойын алаңдары салынып жатыр, барлықтарыңыз білесіздер. Сол ойын алаңқайларының бірінде тұрмыз. Байтұрсынов көшесіндегі Байтұрсынов сквері дейміз, атындағы сол сквердің қасындағы мына ішіндегі балалар алаңқайы. Дәл менің қасымда ЖКХ бөлімінің маманы Абай мырза. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Жалпы ЖКХ тарапынан, әкімшілік тарапынан қанша ойын алаңқайлары салынды және жоспарда қаншасы бар? Сол туралы айтып өтесіз бе? Жақсы, әрине, енді биылғы жылда сіз білетіндей облыс бюджетінен Арқалық қаласына осы балалар ойын орталығына, алаңдарына 111 миллион көлемінде ақша бөлінген. Соған мемлекеттік сатып алу конкурсы ойнатылған, мердігерлік компания анықталды. Сол енді келісім шарт бойынша 24 алаң қойылатын болады. Қазіргі таңда уже қойылды, енді аяқталу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы жылғы, яғни 23-ші жылда 24 ойын алаңқайы салынады, салынды және салынады. Салынды, 24, иә. Өте кері жақсы. Ол қала бойынша, сосын жақын маңайдағы ауылдың мекендер, поселоктар дейді, новый. Жақсы, Абай мырза, соңғы кезде бізде көп кейбір жаңағы азаматтар осы ойын алаңқайының сапасына байланысты пікір айтып жатыр. Соған байланысты өзіңіздің комментарийіңізді бересіз бе? Әкімшілік тарапынан қадағалау жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Енді ол қадағалау постоянно дейді, орысшасы. Жүргізіледі. Енді бірінші болды ондай не халықтың назарына түскен осы балалар әлдебақаны. Мысалы мынау, иә? Техспецификация бойынша енді қазір ауыл ауыстырды. Қазір мынау квадрат трубадан, профтрубадан әкелінді. Енді бірінші қойылғандары ол техспецификация сәйкес болмаған нелер. Яғни бастапқы нұсқада басқа алдабақан болды. Ол алдыбақанды олар орнатты, бірақ сіздер қадағалаудың нәтижесінде спецификацияға қарап, ол жаңағы талапқа сәйкес емес екенін анықтап, жаңағындай подрядчикке, мердігерге ауыстыруды талап еттіңіздер, иә? Соның арқасында мінекей өте керемет алдыбақан, мына жақындатып көрсетсеңіз, мынау дегеніміз өте қалың, жақсы орнатылған, сапалы көрініп тұр. Біраз жылдар бойы осы Арқалықтың балаларына қызмет етеді деп ойлаймын. Осы азаматтардың қадағалау нәтижесінде мінекей көрдіңіздер ме? Ауыстырылып, тиісті жұмыстар уақытында атқарылып жатыр. Одан басқа қандай жаңағына мәселелер бар? Мына жаққа қарай ауысайық, иә, енді мынау балансир болады. Балансирда енді қойылған бірінші неде резиновый амортизатор болған жоқ. Қазіргі таңда енді балалар аяқтарын қысылмауы үшін резиновый амортизатор қойылды. Сосын песочницасы да фанерасы өзгертілді. Өйткені ол қазір қалыңырақ қойылды. Яғни бұл жерде фанера жіңішкелеу болды ма? Иә, жіңішкелеу болды, 2 есе. Қазір қалыңдау фанера қойылды, сәйкес бәрі. Одан басқа кейбір жаңағындай осы грибок дейміз ғой енді, гриб дейміз, иә? Соның кейбіреулері құлап жатқанында халық жаңағындай видеоға түсірген болатын, ол туралы не айта аласыз? Енді ондай оқиғалар болды, оны рас. Енді қазіргі таңда ол біздің мердігерге өтініш хат жазылды, осындай замечанияларды өзгертсін деп. Енді қазіргі таңда ондай бәрі өзгертіліп жатыр. Яғни сіздер тиісті қадағалау жұмыстарын әрине, жүргізіп жатсыздар, иә? Жақсы, түсінікті. Енді мінекей, мынау жұмыстар әлі аяқталмаған ғой, иә? Бұл әлі аяқталмаған, бұл әлі не істейді, істелінеді, қалпына келтіріледі. Құрметті Арқалық қаласының тұрғындары, естеріңізде болса, былтыр мен Қостанай қаласында осы ойын алаңқайын түсірген болатын. Ол видеоны да қосып жіберем. Сол кезде Арқалық қаласындағы ойын алаңқайларына неге жұмсақ төсеніш төселмейді деген мәселе көтерген болатын. Саламатсыздар ма? Мен есімім Алимбаев Қанат. Мен қазір Қостанай қаласындамын. Қостанай қаласында мінекей мындай балаларға арналған ойын алаңқайының қасындамыз. Осымен біз Арқалық қаласында дәл осындай алаңқай салынсын деп тілек айтамыз. Құрметті біздің Арқалық қаласының әкімдігі, Арқалық қаласының мәслихат депутаттары,
қалалық бюджетті жоспарлаған кезде міндетті түрде осындай балаларға арналған алаңқайды көбірек салуды жоспарлау қажет. Себебі Арқалық қаласында осындай алаңқайлар жеткіліксіз. Және де орнатылғанның өзінде өте сапасыз орнатылған. Себебі көбісі асфальттың үстіне немесе бетонның үстіне орнатылған. Мұндай резинадан салынған полотносыз балаларға өте қауіпті. Сондықтан да орнатқан кезде немесе конкурс тендер ұйымдастырған кезде техникалық спецификацияға міндетті түрде мұндай резинадан салынған напольное покрытие жазу керек міндетті түрде. Себебі асфальтта орналастыру өте қауіпті балаларға. Жай ол показуха ретінде ғана көрінеді. Шын мәнінде егер баланың жағдайын, баланың денсаулығын ойлайтын болсақ, міндетті түрде бала алаңқайын салған кезде осындай резинадан напольное покрытие салу керек. Олсыз орнатуға болмайды. Сондықтан да қала әкімшілігін, депутаттарды осы қалалық бюджеттен болсын, демеушілер есебінен болсын, осындай Қостанайдағы алаңқай сияқты көбірек салуды талап етемін. Айта кететіні, Қостанай қаласында әр аулада осындай әдемі балалар алаңы орналасқан. Кішкентай балаларға мінуге де ыңғайлы, кішкентайларға арналған және үлкендерге арналған беткейлер. Одан қалды үлкен кісілерге, ересек балаларға. Бір қызығы бізде Арқалықта Қайырбекова көшесіне орналастырғанда тек қана спортивный площадка ғана орналастырды. Біз негізі балалар алаңқайын сұрадық. Мынандай кішкентай балалар ойнай алмайды, осындай темірлер ғана орнатылған. Сол жерде қала әкімшілігі тиісті жауап беріп, алдағы уақытта барлық ойын алаңқайларында жұмсақ төсеніш болады деп уәде берген болады. Мінекей қарап отырсақ, мінекей мынау жұмсақ төсеніш өте қолайлы балаларға, Арқалық қаласының балаларына жайлы жағдай жасалған, былайша айтқан кезде сапалы. Сондықтан да әкімшілік тараптан жасалып жатқан жұмыстарды әрине біз көрсетуге әр уақытта дайынбыз. Бірақ әрине мәселелер болған кезде біз де осы кісілерге жаңағындай өтініш айтамыз. Сол өтініштердің бірі, мысалы айтып өтейін, мына жаққа қарай келіп қарайтын болсақ, мінекей мында барлық жаңағындай болттар бар екен, нефтебаза кентінде кейбір екі болтпен бұралғандары бар екен. Сол назарға алсаңыздар болса, өйткені ертең бізде жел қатты, білесіз, Арқалықтың желі қатты, балалар енді ойнайды, білесіздер, енді бұл жай для красоты емес қой, ойнайтын не. Сондықтан да барлық болттары жасалып, барлығы сапалы болса деп тілейміз. Осы туралы Абай мырза, мына жаққа видео камераны, Абай мырза, осы туралы уәде бере аласыз ба? Қадағалау жұмыстары? Қадағалау жұмыстары нақты болады, олар мердігер компанияға айтылды, ол қазір істеліп жатыр, істелінеді. Бүкіл қай жерде болт, анкерный болт керек болады, сол жерде бәрі тұрады. Қай жерде ол болу керек деген жерде болады. Сөз соңында өзіңіздің қорытынды сөзіңізді айтсаңыз. Енді мен осы Арқалық қаласының тұрғындарына айтатыным, енді балалар алаңы орнатылды 24. Биыл одан әлі 8 былтыр орнатылған алаңға дополнительный элемент, қосымша элементтер қойылды. Енді оларға енді кішкене ұқыппен қараса, сол өтініш болар еді. Өйткені бұл балалар алаңы 7-12 жасқа дейін арналған. Өйткені бұл енді өздеріңіз көрсеңіздер, бұл үлкен балалар отырады, үлкен кешке қарай үлкен кісілер отырады деген сияқты. Олар не оның салмағына, оның нагрузкасына, амплитудасына олар не жаралмаған, арналмаған, не істелмеді. Ол сынады. Енді кішкене ұқыппен қараса, өйткені ол осы қала тұрғындарының істелініп жатқан зат қой. Яғни Абай мырза айтып жатқаны шындық. Кейбір азаматтар бар, үлкен кісілер, балалар ойнайтын жаңағындай алаңқайға келіп, жаңағындай
отырып алады. Өз-өзімізге жау болмайық, өзіміздің балаларымызға жау болмайық, ұқыпты қарайық. Егер де жаңағыдай ондай кісілерді көрсеңіздер, бұзып жатқанын көрсеңіздер, тиісті органдарға хабарласыңыздар, айтыңыздар, немесе сол кісілерге жақындап, мінекей, олай жасауға болмайды, бұл балаларға арналған алаңқай. Ертең ол сынып қалса, тағы да біраз уақыт күту керек оның істелуіне. Сондықтан да арқалық жайнай берсін, бір-бірімізге жанашыр болайық ағайын. Сау болыңыздар.